Сағыныш бұл қаңтар әкімді де, әргімді де бір үлкен әбігерге салатын түрі бар. Осы орайда табиғат тосын мінез танытып жатқан кезде елорда жастары жақсы бір челленджді қолға алыпты. Ондағы мақсат көшелерді, осындай қардан, аулаларды толып қалған жаңағы омбы қасаттардан тазалау. Оның бастығы аты біз біргеміз деп аталады екен. Дұрыс айтасың жігер, бұл игі бастамадан хабар арнасының ұжымы да шет қалмады. Күнделікті қолдарына камера, микрофон ұстайтын әріптестеріміз бүгінде қолдарына күрек алды. Осылайша хабарлықтар қыс бойы қармен арпалысып жүрген коммуналдық қызмет мамандарына көмекке келді. Осы бір керемет акцияны одан ары қарай жалғастыруын сұраймыз, эстафетамызды. Бұл белгілі шоумен Тұрсынбек Қабатов пен бір топ жастар бастаған игі шара. Қысы қытымыр елордада биыл қар көп жауғандықтан қолға күрек алып, оны тазалауға атсалысу акцияның басты міндеті. Игі бастама тез қолдау тапты. Ғаламтор желісінде жұртшылық біз біргеміз хештегімен видеоларын салып, пайдалысы жасап жарысты. Тіпті ойнайтын ауылларын тазалап жүрген балалар да кезікті. Акциядан хабар ұжымы да шет қалмады. Қарлы боран мен табиғаттың тосын мінезіне қарамай, ақпарат тарататын тілшілер, операторлар, режиссерлер барлығы қолдарына күрек алып, коммуналдық қызметке орталық көшелерді тазалауға көмектесті. Біреулер челленджер, біреулер асардыр, әйтеуір бізде осы үлесімізді қосып жатырмыз. Мынау қаланың тазалығына үлгермей жатыр деп біреуді кінәлап, біреулер әкімдікті кінәлап жатар. Құдай қаласа, эфиріміз бар, жұмысымыз бар. Соның арасында осылай бір сағат бой жазып, расымен де бала күні қар күреп, ауладан қарын тазалап өстік қой. Аязды күндері бірігіп, өзгелерге көмек көрсету хабарлықтар үшін таңсық емес. Өткен жылдардағы қыста да агенттік қызметкерлері аялдамада автобусты сағаттап күткен жолаушыларды діттеген жерлеріне тегін жеткізген еді. Риат Шони, Әлібек Әлиев, Мейрамбек Ахмаханов, қорытынды жаңалықтар.